Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы сумен жабдықтау жүйелері мен сұлбалары. Сумен қамту бүгінгі дәрістің мақсаты сумен жабдықтау жүйелерімен танысу. Бұнда қарастырылатын сұрақтар сумен жабдықтау жүйелерінің жіктелуі және сумен жабдықтау жүйелерінің схемалар турасында айтатын боламыз. Сумен жабдықтау жүйесі дегеніміз су көзінен суды алып, оның сапасын жақсартып, су тұтынушыларға дейін жеткізіп беретін инженерлік жүйелер мен шаралардың жиынтығын айтады. Яғни мына схемада көрсетілгендей, арнайы су қабылдағыштардың көмегімен су алынып, бірінші көтеру сорғы станциясының көмегімен су тазалау станциясына жеткізіледі. Онда су арнайы тазартудан өтіп, тазарған су арнайы су сақтайтын қоймаларда жиналады. Су сақтайтын су қоймаларынан су екінші көтеру сорғы станциясының көмегімен арынды су мұнарасына жеткізіліп, магистралды құбырлар арқылы су тұтынушыларға жеткізіледі. Яғни мына жерде көрініп тұрғандай, видео көріністе су арнайы су қабылдағыштардың көмегімен өзеннен алынды. Одан кейін су мұнарасына жеткізіліп, магистралды құбырлар арқылы су тұтынушыларға жеткізілді. Су тұтынушылар өзіне қажет суды тұтынғаннан кейін шыққан су, мына төгінті сулар арнайы канализациялық құбырлар арқылы қайтадан өзенге тасталмас бұрын тазаланып, әрі қарай өзенге тасталады. Осы сумен жабдықтау жүйесіне төмендегідей құрылымдар кіреді екен. Бұл бірінші су қабылдағыш ғимараттар, суды тазарту ғимараттары, су жинағыш резервуарлар, сорғы станциялар, арынды су мұнаралары және суды тұтынушыға жеткізіп беретін су құбырлары және су торабы. Су алу ғимараттары, яғни су қабылдағыштар өзеннен негізгі қызметі өзеннен суды алып, су тазалау станциясына жеткізу қызметін атқарады. Осы су қабылдағыштар суды алып беру сенімділігіне байланысты үш категорияға бөліп қарастырады. Бұл бірінші суды үздіксіз алып беретін су қабылдағыштар, екінші су алуда 5 сағат үзіліс жасай алатын, немесе 1 ай бойына оның мөлшерін азайтуға мүмкіндігі бар су қабылдағыштар. Үшінші, 3 тәулікке дейін су алуды тоқтата алатын су қабылдағыштар. Сонымен қатар су қабылдағыштар алынатын су мөлшеріне қарай да 3 топқа бөлінеді. Бұл бірінші, өнімділігі аз су қабылдағыштар, яғни су алу мөлшері 1 метр куб секундтан кем болатын болса, мұндай су қабылдағыштарды өнімділігі аз су қабылдағыштар деп атайды. Екінші, өнімділігі орташа су қабылдағыштар, су алу мөлшері 1-ден 6 метр куб секунд арасында. Үшінші, өнімділігі жоғары су қабылдағыштар, яғни су алу мөлшері 6 метр куб секундтан жоғары болған жағдайда мұндай су қабылдағыштарды алынатын су мөлшеріне қарай өнімділігі жоғары су қабылдағыштар деп атайды. Орналасу орны бойынша су қабылдағыштар арналық, жағалық, инфильтрациялық және арнайы немесе жылжымалы су қабылдағыштар болып бөлінеді. Енді осыларға жеке-жеке тоқталайық. Арналық су қабылдағыштар, егер өзен жағасы жайпақ немесе олқы, яғни әлсіз болған жағдайда және өзен суы таяз болғанда арнайы су қабылдағыштар қабылданады. Бұл жағдайларда су жағадан алыс орнатылған арнайы баулықтың көмегімен алынады. Ірі қиыршықтар түсіп кетпеу үшін баулықтың басына тор бекітіледі. Яғни өзеннің жағасына су қабылдағыш ғимарат орналасады. Су қабылдағыш ғимарат пен өзеннің арасын арнайы өзіндік ағатын құбыр жалғайды. Осы өзіндік ағатын құбырдың көмегімен арналық су қабылдағышының ішкі бөлігіне су жеткізіледі. Арналық су қабылдағыш бір немесе бірнеше секциядан тұруы мүмкін. Яғни бір секция мен екінші секцияның арнасын арнайы қабырға бөледі. Қабырғаның бойында да арнайы су сүзіліп өтетін тор бекітіледі. Бірінші секциядағы су екінші секцияға мейлінше таза болып өту үшін. Екінші секциядан су бірінші көтеру сорғы станциясының көмегімен су тазалау ғимаратына жеткізіледі. Арналық су қабылдағыштар конструкциясы бойынша бірінші көтеру сорғы станциясы мен арналы су қабылдағыш бөлек орналасқан жағдайда мұндай су қабылдағыштарды жеке су қабылдағыштар деп атайды.
егер бірінші көтеру сорғы станциясы мен арналы су қабылдағыш бір ғимараттың ішінде орналасқан жағдайда мұндай су қабылдағыштарды біріктірілген су қабылдағыш деп атайды. Жағалық су қабылдағыштар, яғни өзеннің бойында арнайы ойпатты жерлер болатын болса, онда жағалық су қабылдағыштар қолданылады. Яғни бірінші көтеру сорғы станцияларын суалу құрылымдарымен бір ғимарат ішінде орнатқан жағдайда мұндай су қабылдағыштарды жеке су қабылдағыш, жағалық су қабылдағыш деп атайды. Ал бірге орнатылған жағдайда мұндай су қабылдағыштарды арналы су қабылдағыштар секілді біріктірілген жағалық су қабылдағыштар деп атайды. Схемада көрсетілгендей, жағалық су қабылдағыштардың бір бөлігі өзен бойына жартылай батып тұрады. Арналық су қабылдағыштарға су өзіндік ағатын құбыр арқылы қабылдайтын болса, бұл жағалық су қабылдағышта арнайы қабырғадан тордың көмегімен суды қабылдайды. Бұл да бір немесе бірнеше секциядан тұруы мүмкін. Соңғы секциясында бірінші көтеру сорғы станциясы суды алып, тазалау станциясына ғимаратына жеткізіп береді. Біріктірілген жағалық су қабылдағыштың сұлбасы көрсетілген. Бұл жерде бірінші арнайы құдық, шахтылы құдық, екінші жоғары терезелері, үшінші сору құбыры, төртінші бірінші секция мен екінші секцияның арасында орнатылған қабырғадағы тор, бесінші қабырғаның өзі, алтыншы бірінші көтеру сорғы станциясы және жетінші сол бірінші көтеру сорғы станциясы мен тазалау ғимаратын жалғайтын магистральдық су құбыры. Бұл жаңағы біз жоғарыда айтқан жағалық су қабылдағыштың схемасы. Мына өзенге жартылай батырылған жағалық су қабылдағыштың видео көрінісі көрсетілген. Яғни жартылай батырылған жағалық су қабылдағыш суды ішкі ғимаратына қабылдайды. Яғни оның бойында арнайы бекітілген, яғни судағы арнайы заттар, қиыршық тастар, түпкі су тасындылардан қорғайтын тор бекітіледі. Ол тор бітеліп қалмас үшін тордың беткі жағын тазалап тұратын арнайы қондырғысы орнатылған. Жоғары төмен жүретін, яғни тордың бетін тазалауға арналған құрылғы. Одан кейін ішкі бөлігінде де дәл сондай торлар орнатылады. Бұның барлығы, яғни жағалық су қабылдағыштың шахтылы құдығына су мейлінше таза өтуге арналған. Жағалық су қабылдағыштар, жаңа біз айтқандай, біріктірілген және жеке жағалық су қабылдағыш болып бөлінеді. Егер бірінші көтеру сорғы станциясы жағалық су қабылдағышпен бірге орнатылған жағдайда, мұндай жағдайда жағалық су қабылдағыштар біріктірілген дейді. Егер жағалық су қабылдағыштан бөлек орнатылған жағдайда, мұндай су қабылдағыштарды жеке жағалық су қабылдағыштар деп атайды. Одан кейін инфильтрациялық су қабылдағыштар. Бұл су қабылдағыштың конструкциясы өте ерекше болып келеді. Өзеннің жағасында бірнеше құбырлы құдықтар немесе шахтылы құдықтар орналастырылады. Бұл шахтылы құдықтар мен өзеннің арасын арнайы сүзу қабілеті зор құм немесе құм қиыршық тасты қабат құрайды. Осы қабат арқылы өзендегі су шахтылы құдыққа сүзіліп өтеді. Инфильтрациялық су қабылдағыштың ішкі секциясына су барынша сүзіліп өтеді. Яғни құм, қиыршық тас, құм бұл жерде табиғи сүзгінің рөлін атқарады. Одан кейін жылжымалы су қабылдағыш немесе бұны арнайы су қабылдағыш деп те атайды. Жылжымалы су қабылдағыш дегеніміз жағада орналасқан рельс бойымен жүретін жеңіл қондырғыш, сорғы қондырғысы бар су қабылдағыштарды атайды. Яғни өзенде су азайған кезде сорғы рельспен төмен, ал судың деңгейі көтерілгенде жоғары жылжып отыр. Жүзбелі су қабылдағыш дегеніміз жүк кемесінде, сал ағызуда, қалқымалы көпірлерде орналасқан сорғыларды атайды. Бұл арнайы су қабылдағыштардың бір артықшылығы, яғни өзендегі су деңгейінің өзгеруіне тәуелсіздігі және тұз тез құру мүмкіншілігі. Осы суалу құрылымдары, яғни су қабылдағыштардың баулығында арнайы
торлар бекітіледі дедік. Бұл торлардың да түрлері көп. Көлденең және тік қабылдауға арналған торлар. Бұл торлардың негізгі қызметі жаңа біз жоғарыда айтып кеттік. Өзендегі арнайы тасындылар, тастар, құмдарды сүзуге арналған. Және кейбір торлардың бойында арнайы балық үркітуге арналған қондырғыда орнатылады. Бұл су қабылдағыштардың басындағы сүзгінің орналасу схемасы біз жаңағы айтқан арналық су қабылдағыштың бойындағы сүзгінің орналасу схемасы, яғни өзіндік құбыр арқылы су қабылданады, ал баулығы соған перпендикуляр орналасады. Баулықтың басында арнайы тор бекітіледі. Су қабылдағыштан кейінгі кезең-кезеңмен айтар болсақ, келесі орналасатын ғимарат бұл бірінші көтеру сорғы станциясы. Біз жаңа жоғарыда атап өткендей, бірінші көтеру сорғы станциясының негізгі қызметі су қабылдағыштан суды алып, су тазалау ғимаратына жеткізіп беру. Яғни сол су тазалау ғимаратында су арнайы тазалау этаптарынан өтеді. Санитарлық эпидемиологиялық талаптарға, яғни су тұтынушының ауыз суға қоятын талаптарын қанағаттандыру үшін осы су тазалау ғимаратында су барлық тазалау этаптарынан өтеді. Тазаланған су арнайы су сақтайтын резервуарларда сақталады. Су сақтайтын резервуарлардың екі түрі бар. Яғни біріншісі арынды су сақтайтын резервуарлар. Бұлар жердің бетінде орналасады. Мұндай су сақтайтын резервуарлардан су сорғының көмегінсіз ақ елді мекеннің жоғарғы нүктесінде орналасып, сорғысыз тікелей су тұтынушыға жеткізіледі. Екінші түрі арынсыз су сақтайтын резервуарлар. Бұлар көбінесе жердің бетіне, топырақтың астына көмкеріп жасайды. Бұндай су сақтайтын резервуарлардан су арнайы сорғының көмегімен арынды су мұнарасына жеткізіледі. Арынды су мұнараларының үш түрі бар. Бұл бірінші тасты су мұнарасы, яғни тастан немесе кірпіштен тұрғызылады. Екінші темір бетонды су мұнарасы, және үшінші болаттан жасалған су мұнарасы. Қазіргі кезде ең көп таралған осы болаттан жасалған су мұнарасы. Арынды су мұнаралары екі бөліктен тұрады. Бұл біріншісі багы, екінші тіреуші. Яғни тіреуші көбінесе кірпіштен немесе темір бетоннан да тұрғызып жатады. Ал негізгі бөлігі бұл баг. Яғни арынды су мұнарасының схемасы көрсетілген сіздер назарларыңызда. Ішкі құрылысы, яғни жаңа біз айтқан су мұнарасы бактан және өзінің тіреушінен тұрады. Ішкі бөлігі жеткізуші, яғни су сақтайтын резервуардан суды жеткізуге арналған құбыр, және арынды мұнарадан алып кетіп су тұтынушыларға дейін жеткізіп беретін құбырлардан тұрады. Су жеткізуші құбырдың, алып кетуші құбырдың бойында арнайы ысырмалар, жапқыштар орналасады, және су әкелуші құбырдың бойында сүзгі орналасады, кері клапан орналасады. Артық төменгі бактың төменгі бөлігінде артық су әкету құбыры орналасқан, және жаңағы біз айтқан кіру және шығу бөліктерінде, яғни су сақтайтын резервуар мен магистралдық құбырға жалғанған жерлерінде ысырмалар орналасады. Бұл арынды су мұнарасының негізгі қызметі магистралдық құбырдың ішінде арын тудыру, яғни кинетикалық энергияның көмегімен белгілі бір биіктіктен суды тастаған кезде су магистралдық құбыр арқылы соңғы су тұтынушыға дейін су жеткізіледі. Осы арынды су мұнарасы тораптың басында орналасқан болса, мына бірінші схемадағыдай, яғни жаңа біз жоғарыда айттық, арынды су мұнарасы елді мекеннің ең биік нүктесінде орналасады. Яғни су тұтынушылардың елді мекеннің басында орналасатын болса, мұндай жүйені арынды мұнара тораптың басында орналасқан деп атайды. Ал егер арынды су мұнарасы елді мекеннің соңғы жағында орналасқан болса, мұндай схеманы контррезервуарлы деп атайды. Бір-бірінен айырмашылығы, арынды мұнара тораптың басында орналасқан болса, мұндай жүйелерде арын шығыны мейлінше төмен болады, ал контррезервуарлы жүйеде арын шығыны өте жоғары болады. Арынды су мұнарасынан су тұтынушыға дейінгі аралықты су құбырлар жүйесі құрайды. Су құбыры жүйесі сыртқы және ішкі болып бөлінеді. Сыртқы су құбыры жүйесіне
суды қабылдау, суды тазалау және су құбыры жүйесіндегі бөлу ғимараттарына дейінгі аралық құрайды. Ал ішкі су құбыры жүйесіне, яғни сыртқы су құбыры жүйесінен құрылысқа дейінгі, яғни әр тұтынушыға дейінгі жеткізетін бөлікті атайды. Қаладағы сондай-ақ су тұтынудың барлық түрін 3 категорияға бөліп қарастыруға болады. Бұл бірінші шаруашылық ауыз су қажеттілігіне жұмсалатын су шығыны, екінші өнеркәсіптік мекемелерге, яғни өндірістік су шығыны, үшінші өрт сөндіруге арналған су шығындары. Біз жоғарыда айтқан су құбырлар жүйесінде де бірнеше құрылғылар орналасады. Сумен жабдықтау торабында құрамына құбырлар, фасондық бөлшектер, әртүрлі жабдықтар және құдықтары кіреді. Су құбырлар жүйесіндегі құбырлар материалына байланысты темір бетон, асбест цемент, пластмасса немесе пластик құбырлар және болат және шойын құбырлар болып бөлінеді. Темір бетон, асбест цемент құбырлар бір-бірінен киілу арқылы жалғанатын болса, пластик құбырлар арнайы құрылғының көмегімен жалғанады. Болат және шойын құбырлар бір-біріне дәнекерлеу арқылы жалғанады. Енді осы су құбырлар торабындағы негізгі фасондық бөлшектердің бірнеше түрі бар. Бірінші бұл муфта. Муфта дегеніміз су құбырларын бір-бірімен жалғауға арналған құрылғы. Яғни муфталар өткізгіш муфта, бетонды құбырға өткізгіш муфта, шойын құбырға өткізгіш муфта, жөндеуші муфта, екі жақты муфта болып бөлінеді. Фитингтер, бұл фитингтер пресс фитинг, пуш фитинг болып бөлінеді. Яғни су құбырларын келесі бір бағытқа жіберуге арналған құрылғылар. Муфталар мен бұл жалғастырғыштар. Үшінші фланецтер, яғни құбырларды бір-бірімен жалғауға арналған арнайы құрылғылар. Бұның өзі тегіс бетті, мойынды, ойыс бетті, еркін типті және резбалы болып бөлінеді. Әрі қарай су құбыры торабындағы тағы бір фасондық бөлшектер, бұл үш тармақтар, судың бағытын үш бағытқа бөлуге арналған құрылғылар. Одан кейін бұрғыштар, яғни судың бағытын белгілі бір бағытқа бөлуге, жіберуге арналған құрылғылар. Тығын, айқастырма, қамыт, бұлар да су құбыр торабындағы негізгі фасондық бөлшектер болып саналады. Айқастырма судың бағытын төрт бағытқа жіберуге арналған болса, тығын судың бағытын белгілі бір бағытта бекітуге арналған құрылғы. Одан кейін су құбыры торабындағы негізгі фасондық бөлшектер, бұлар жапқыштар, яғни ысырмалар. Жапқыштардың конструкциясы ерекше. Мына келесі слайдта сіздердің жапқыштардың конструкциясы көрсетілген. Яғни жапқыштың негізгі корпусы және оның сабы, резбалы бұрағышы. Резбалы бұрағыштың басында резеңке бекітпе орналасады. Резбалы бұрағыш сол бағытта бұралған кезде резеңке бекітпе жоғары көтеріліп, су белгілі бір бағытқа ағады. Оң бағытта бұраған кезінде резбалы бұрағыш бекітпені төменге қарай ысырып, судың бағыты жабылады. Бұл кәдімгі ысырма жапқыштың қарапайым конструкциясы болып саналады. Одан кейін су құбыры торабындағы тағы бір құрылғылардың бірі, негізгі құрылғылардың бірі бұл бақылау құдығы. Су торабындағы бақылау құдығы судың бағыты өзгерген кезде, судың жылдамдығы өзгерген жерлерде қондырылады. Мына жерде су құдығының, бақылау құдығының конструкциясы көрсетілген. Яғни негізгі қабырғасы темір бетон немесе асбест цементтен жасалады. Бетінде қақпақ орналасады, арнайы бақылауға арналған. Табаны арнайы құмдалған қабаттан төселеді. Осы бақылау құдығында арналы жаңағы біз айтқан ысырмалар, жапқыштар немесе су құбыры торабында басқа да фасондық бөлшектерді бақылауға арналған құдық болып саналады. Мына жерде сумен қамтамасыз ету жүйесі көрсетілген. Арнайы елді мекенді сумен қамтамасыз ету, заманауи сумен қамтамасыз ету жүйесі. Мінекей елді мекен немесе қала немесе кент орналасқан, осы жерде сумен қалай қамтамасыз етудің жүйесі көрсетілген. Міне су көзінен су арнайы су қабылдайтын магистралды құбыр арқылы арынды мұнараға жеткізіледі.
Арынды мұнараның негізгі қызметі, арынды мұнарасы, то есть елді мекеннің ең биік нүктесінде орналасады. Осы арынды су мұнарасынан магистральді құбырлар арқылы әр су тұтынушыға су жеткізіледі. Ол су тұтынушыларының ішінде барлық су тұтынушылар кіруі мүмкін. Ол өндіріс орындары, тұрғындар, өрт сөндіруге қажет шығындар. Магистральді құбырлар арнайы көшенің бойымен жүргізіледі. Ары қарай әр су тұтынушыға су жеткізуші және таратушы құбырлар арқылы жеткізіледі. Осы су құбырларының бойына арнайы судың жеткізу жағдайын бақылайтын қондырғы орнатылады. Су құбыры торабының бойында қандай да бір ақау кездескен жағдайда сол аталған қондырғылар сигнал береді. Су тұтынушыға су жеткізілмеген жағдайда арнайы сумен қамтамасыз ету органдары осы аталған қондырғылардың көмегімен қай жерден ақау шықты, соны дәл уақытында анықтап, оны жөндеу жұмыстарына кіріседі. Аталған осы қондырғылардың көмегімен барлық сумен қамту жүйесі, яғни су құбыры торабы бір орталықтан бағындырылады. Барлық аталған ақпаратта сол орталыққа келіп түседі. Сол орталықтан су құбыр торабындағы қандай да бір ақауды байқаған жағдайда орталық мамандары сол су құбыр торабындағы кеткен ақауды жөндейтін мамандарды аттандырады. Ол мамандар көрсетілген нақтыланған су құбыр торабындағы ақауды анықтап, оны дер кезінде жөндеп, су тұтынушылардың сумен қамтамасыз ету үшін жағдай жасайды.